4-ші маусым мемлекеттік рәміздер күні. Биыл егемендігімізді айғақтайтын нышандарға 25 жыл толмақ. Мереке қарсаңында орталық коммуникациялар қызметінің жергілікті филиалында брифинг ұйымдастырылды. Жиында ту, елтаңба және әнұранның тарихы айтылып, соңғы талаптар сөз болды. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Елімізде 1992 жылы мемлекеттік рәміздерді әзірлеу туралы байқау жарияланды. Сол кезде конкурсқа белгілі суретшілер мен дизайнерлерден бөлек кез келген үміткер қатысыпты. Тіпті Германия, Түркия және Монголиялық шеберлерде бақ сынаған көрінеді. Ақыры жоғары кеңестің қарауында құндылықтарымызды паш ететін нышандардың түп нұсқасы бекітілген. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер туралы конституциялық заңы 2007 жылы 4-ші маусымда қабылданды. Осы заңға сәйкес жыл сайын 4-ші маусым Қазақстан Республикасында мемлекеттік рәміздер күні ретінде мерекеленеді. Елбасымыздың тапсырмасы бойынша құрылып, сол кездегі жоғарғы кеңестің төрағасы Ерік Асанбаев жетекшілік еткен мемлекеттік кеңестің талқылауында тудың 1200-дей, елтаңбаның 245, әнұранның 750 нұсқасы ұсынылған екен. Ту көк түсті, оның ұзындығы 2, ал ені 1 метр. Шәкен Ниязбеков өзінің туындысында қыранды, күннің көзін және ою өрнекті салды. Елтаңбада шаңырақ, кереге, қос шағында арғымақтар мен алтын дән бейнеленген. Төменде Қазақстан деген жазу бар. Соңғы ширек ғасырдың ішінде бұл рәміздердің стандарттары бірнеше мәрте өзгертілді. Мәселен, әнұранымыздың 2006 жылы жаңа нұсқасы қабылданған болатын. Жалпы нышандарды жасау және оларды орнату қатаң бақыланады. Өңірімізде жуырда болған республикалық комиссия 95 ұйымды тексеріп, бір қатарын заңбұзушылықтарды анықтапты. Порядок использования, установления, размещения. Ережеге сай тудағы бейнелер анық көрінуі тиіс. Және далада ілінген байрақ сапалы түрден мақты матадан тігілуі шарт. Республикалық комиссия 29 ұйымдағы құқық бұзушылықты анықтады. Көбінде елтаңба дұрыс емес. Бірінде бояу қисық жағылса, енді бірінде түсі талапқа сай келмейді. Заңды сақтамаған бұл мекемелерге 50 мен 400 айлық есептік көрсеткіш аралығында айыппұл салынды. Айта кетейік, бұрындары мемлекеттік рәміздерді жеке кәсіпкерлер өз ғимараттары мен тұрғындар баспаналарына іле алмайтын. Жаңа заңға сәйкес енді бұл мүмкін болып отыр. Тек қажетті талаптарды сақтау міндетті. Любой представитель частной организации имеет право. Кәсіпкер өзінің ғимаратына ту іле алады. Жыртылып қалған жағдайда оны бірден ауыстыру керек. Тағы қараңғы уақытта мемлекеттік рәміздерге міндетті түрде жарық түсуі шарт. Тұрғындарда нышандарды өз үйлеріне іле алады. Биыл өңірде мемлекеттік рәміздердің 25 жылдығы кең көлемде аталып өтпек. Осы сенбіде спорт сарайында патриоттар форумы ұйымдастырылмақ. Мұндай шара аудандарда да жалғасатын болады. Байболат Құлтанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.